Сәлем достар, мен каналыма қош келдіңіздер. Видеоны көрместен бұрын каналыма тіркеліп, қоңырау шалып суретін баса кетуді ұмытпаңыздар. Каналымның дамуына өз үлестеріңізді қоса кетулеріңізді сұраймын. Видео барысында сіздер айран сары суының қасиеті мен адам денсаулығына пайдасы туралы көптеген ақпараттар алатын боласыздар. Сары су сүтті өңдеу арқылы сүзбе мен ірімшікті ажыратып, бөліп алғаннан кейінгі қалатын қалдық өнім. Оның адам ағзасына пайдасы өте зор. Сары суды тек қана тағамдық мақсатта емес, косметикалық мақсатта да қолданылады. Сүт сары суының құрамы. Сүт сары суы шамамен 93% судан тұрады. Ал қалған 7%-ында организмге қажетті барлық заттар толығымен кездеседі. Сары судың құрғақ заты негізінен лактозадан немесе сүт қантынан тұрады. Лактоза артық майдың жиналуына жол бермейді, сондықтан оңтайлы көмірсу болып табылады. Ол асқазан ішек жолдарының жұмысын реттеуге қатысады. Сарысу ақуыздары толыққанды ақуыз алмастырылмайтын амин қышқылдары үйлесімінде түрде кездесетіндіктен биологиялық құндылығы өте жоғарғы болып саналады. Олар қан түзілу үрдісіне және бауырдағы ақуыз синтезіне қатысады. Сүт сарысуының құрамында никотин қышқылы, холин, биотин, Б тобының А, Е, С дәрумендері және кальций, магний кездеседі екен. Сарысудың қасиеті мен пайдасы. Сарысу өте тамаша өнім, өзінің қарапайымдылығына қарамастан көптеген қасиеттерге ие. Сүт сарысуы ішек микрофлорасын қалпына келтіріп, газ түзілуі және шіру үрдісінен байлатады, сол себепті оны асқорыту жолдарының ауруларында емдік мақсатта пайдаланылады. Сүт сарысуы суда еритін дәрумендердің қайнар көзі. Жемістер мен көкөністер жоқ мезгілде дәрумендер жетіспеушіліктің кейбір түрлерінен арылуда пайдасы зор. Сонымен қатар құрамында Б дәрумендері болғандықтан тыныштандырады, ал ауыр жұмыс күннен кейін іште жүйке жүйесіне жағымды әсер етеді. Қарттар үшін де тағаммен емдеуде аса пайдалы, егер тамақ алдында ішсеңіз, асқазандағы тұз қышқылын төмендетуге септігін тигізеді. Сыр сүтіне қарағанда сарысу ақуыз ана сүтінің құрамына жақын келеді. Сондықтан балалар тағамын дайындауда қолданылады. Сондай ақ артық салмағы бар адамдарға және қартаю үрдісін баяулататын антиоксидант ретінде күнделікті қолдануға ұсыныс беремін. Сіздерге келесідей пайдалы кеңестерді ұсынамын. Бірінші, иммунитетіңізді нығайтып, әртүрлі ауруларға төтеп бергіңіз келсе, күнделікті таңертең бір кесе сарысу ішіп тұрғаныңыз абзал. Ол азап іш жүргізеді, сондықтан маңызды шаруаларыңыз жоқ күндері қолданыңыз. Екінші, теріңізді нәрлендіріп, балғындығын сақтап, ағартқыңыз келсе, бетіңізді үнемі лимон шырыны араласқан сары сумен сүртуге болады. Бұл тек майлы немесе қалыпты теріге арналған. Үшінші кеңес, шашыңыз мықты әрі жылтыр болу үшін сары сумен жуыңыз. Төртінші кеңес, бетіңіздегі сепкілден арылғыңыз келсе, 3 ас қасық ірімшік пен сүт сары суын араластырып, маска жасаңыз. Оны тазартылған бетке жұқалап жағып, 10 минуттан кейін жылы сумен және немесе көк шаймен жуу керек. Менің каналымдағы көк шайдың адам денсаулығына пайдасы туралы көре кетіңіз. Сілтемесін видеоның астына қалдыратын боламын. 5-ші кеңес, беттегі безелер немесе бөртпелерден құтылғыңыз келсе, сары суды 2 ай бойы күнделікті жарты лимон шырынын жарты литр қайнатылған салқын сүтке араластырып ішуге болады. 6-ші кеңес, көңіл күйіңізді көтергіңіз келсе, кешке бір құты сары суды ішсеңіз болады, себебі оның құрамында қуаныш гормоны серотонин бар. Сүт сары суының атқаратын қызметі бауыр жұмысын реттейді және бүйрек қызметін жақсартады. Семіздіктің алдын алу және емдеу кезінде өте пайдалы, ішектің жұмысын ынталандырып, артық майдың жиналуына кедергі жасайды екен. Ағзадан артық сұйықтықты, уыттарды және қоқыстарды шығаруға көмегін тигізеді. Қан айналым жүйесін жақсартады, атеросклероз, ревматизм және гипертониялық аурулардың алдын алады. Теріні тазартады, жүкті әйелдер үшін таптырмайтын аса пайдалы өнім. Жүйке жүйесін тыныштандырады. Ескерту, қарсы көрсетілімдері бар. Егер де сіздің сүт сарысуының құрамындағы кейбір заттарға сезімталдығыңыз жоғары болып, аллергия шықса қолданбаған абзал. Сүт сарысуының адам денсаулығына тигізетін пайдалары және көптеген қызықты ақпараттар сізге пайдалы болған болса, видеоны достарыңызбен бөлісіп, лайк басып, комментарий жаза кетуді ұмытпаңыздар.